Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам бір хадисі бар. Сондай бір әйелдер бар, 1000 еркектен артығырақ, 1000 еркектен. Мына еркек деген кейбір сүмелектер бар, басы сүмірейіп жүріп. Сондай бір әйелдер бар да. Жаңағы әйел, ұстаз, мен 3 баламен жесір қалғанмын дейді. Жесір әйел екен. Балдарым өсірдім. Алхамдулилля, 3 ұлым бар. Үшеуі де намазы бүтін. Алхамдулилля. Жесір әйел балдарын намазда ұстаған, қараңыз, не бір еркек сүмелектер бар, баласына шамасы келмейді. Себебі өзі намаз оқымаған екен, бала қаяқтан намаз оқиды. Баласына сөзі өтпейтін не бір әкелер бар. Әкеме деп шіреніп жүретін. Жесір әйел, атаңа рахмет.